Бүгінгі сабақта біз тағы да той бастар жасайтын боламыз, бірақ бізде осындай кішкентай балаларға арналған аттың ойыншық түрінде шоколадтан жасайтын боламыз. Осындай формочканы мен Жадыра деген қыздан заказ бердім. Оның телефон номерімен қалдыратын боламын, немесе Wildberries'тан заказ берсеңіздер болады. Мен алдын ала шоколадты пассив әдісімен ақ шоколадты темперировать етіп алдым. Оны осындай мятный түске боядым. Мятный деген бізде жасыл түсті шоколадты аз мөлшерде салып, осындай түс шығардым. Енді қараңыздар, біз арасына осындай кондитерлік посыпкаларды салып қойсақ болады. Бұндай той бастарлар өте әдемі көрінеді, формалары қымбат емес. Өте әдемі және богато көрінетін той бастарлардың бірі болып келеді. Осындай әртүрлі посыпкаларды саламын. Өзіңіздің, яғни жасап жатқан шоколадыңыздың түсі сияқты посыпканы салсаңыз болады. Немесе всегда актуально бізде осындай ақ, потом ақ түсті, шампанский түсті, молочный түсті посыпкалар негізі жақсы. Осындай үлкен түрін, кішкентай түрін өстіп чередовать етіп салатын боламыз. Енді қараңыздар, посыпкаларымызды осылай салып алдық. Мына жақтарына салмай қойса болады, астыңғы жағына ғана жеткілікті деп ойлаймын. Бізде шоколадымызды мына форманың ішіне құймай тұрғанда біздің формамыз таза және құрғақ болу керек. Формамызды алдын ала жуып дайындап кептіреміз, одан кейін оның ішін спиртпен жақсылап отырып сүртіп шықсаңыз болады. Сол кезде сіздің шоколадыңыз әдемі болып жарқырап шығатын болады. Енді қараңыз, осы форманың ішіне біз темперированный шоколадты құямыз. Сіз шоколадты әртүрлі тәсілмен темперировать етсеңіз болады. Пассив әдісімен, яғни біз 25%-ын қосу арқылы, немесе какао масло микрою арқылы темперировать етсеңіз болады. Немесе сізде шоколадыңыз таза, бұрын темперированный болмаған болса, онда сіз шоколадты 34 градусқа дейін қыздыру арқылы, еріту арқылы солай істесеңіз болады. Немесе сізде на камнеда, яғни мраморный доска болса, соның үстінде темперирование жасасаңыз болады. Бұл жерде главное сізде қай тәсіл өзіңізге ұнайды, сонымен жұмыс істеп, шоколадыңызды темперировать етіп, одан кейін осы форманың ішіне құясыз. Яғни бұның ішіне әртүрлі орехтарды салуға болады, посыпкаларды салуға болады, әртүрлі түске бояуға болады. Негізі осындай упаковкадан, осындай форманың 10-15 штугын заказ беріп алсаңыз, той бастарды жасау өзіңізге де ыңғайлы болады. Осылай біз құйып аламыз. Одан кейін кішкене осылай соғамыз. Мен қатты толтырып істеген жоқпын. Өйткені біз толтырсақ өте көп шоколад кетіп қалады. Астыңғы жағынан қараймын. Біздің посыпкалар көрініп тұр екен, соны бұлай шоколадымызды үстіге көтеріп көремін. Және де бұл жерде астынан қарағанда біздің мына жерде оюларымызда, мына суретімізде тесіктер болмауы қажет. Сол жағына да қараңыздар. Егер де тесік болып тұрса, онда әдем болмай қалады. Енді қараңыз, бұлар толығымен кепкенше, қатқанша біз тоңазытқышқа алып қоямыз. Енді бұлар қатқаннан кейін біз осындай дөңгелек медианттардың үстіне бұларды қоятын боламыз. Қараңыздар, біздің бомбонеркаларымыз қатты. Мына жағынан қарасақ, кішкене бүйтіп қолымызға соққан кезде біздің шоколадный фигуркаларымыз оңай шығатын болады. Қараңыздар. Енді бұны осылай қорапқа салса болады, немесе бұларды біз өстіп тік тұрғызып қойсақ та болады. Міне өстіп. Ол үшін бізге осындай медианттарға арналған форма қажет. Бұл менде поликарбонатный форма. Мен оны Симален сайтынан заказға бердім. Бұл жерде қараңыз,
Бұлардың ені ұзындығы где-то 6,5 сантиметр. 6,5 сантиметр, иә, каждыйнікі. Егер де именно осындай форманы таба алмай жатсаңыздар, онда әртүрлі басқа формаларды да қолдансаңыздар болады, иә. Главное, олардың сантиметрлары, осындай ендері, биіктері, ұзындықтары мақалай 6,5 сантиметр болуы қажет. Енді мен бұл шоколадымды, қалған шоколадымды кішкене микроволновкада жылытып алдым. Енді біз шоколадымызды осы медианттардың формасының ішіне осылай құйып шығатын боламыз. Енді осы шоколадтың үстіне біз осы шоколадный фигуркамызды осылай тұрғызып қоямыз. Бұдан да үлкендеу диаметрлік осындай нелер болса, медианттар болса, тіптен жақсы, иә. Міне қараңыздар. Осы бомбонеркаларымызды шоколадтың үстіне осылай тұрғызып қоямыз. Енді бұл жерде қараңыздар, осы шет жақтарына осындай үлкен-үлкен нелерді салып қойға болады. Дрожжеларды, немесе орехтарды салып қойсаңыздар да болады. Бұл өте әдемі, кішкентай балаларға арналған екен, осындай көрініп тұру үшін, е. Салып қоямын өстіп, шоколадым қатпай тұрғанда өстіп үстіне. Тек қана алдыңғы жағына қоямыз болады, немесе арт жағына да қойсаңыз болады. Енді өз қалауыңыз, е. Енді бұны біз толығымен қатқанша, астыңғы жағында шоколадымыз толығымен қатқанша, оны тоңазытқышқа алып қоямыз. Қараңыздар, біздің тойбастарға арналған осындай тәтті шоколадтарымыз дайын болды. Мен оны осындай біз алдыңғы сабақтарда жасаған конфеттер тойбастар қорабы сияқты сондай қорапқа салып қойдым. Ішіне тишу қағазын және шет жақтарына осындай кондитерлік дрожжеларды салып қойдым. Немесе сухофрукты сататын жерде осындай дрожжелардың түр-түрі болады, иә. Енді қараңыздар, тағы да астына салған, ол да міне бізде осылай қатып қалды. Бұл атымыз, яғни бұл шоколадтан жасаған ат осылай тұратын болады. Оның қапшығы бізде осындай прозрачный, иә. Қараңыздар, бұны бұлай кигізетін боламыз үстінен. Бұдан кішкентай размері болса тіптен жақсы. Мен тек қана менде осы үлкен размер болғандықтан сіздерге осыны көрсетіп тұрмын. Бұдан кішкентай размерлар болса, мынандай коробканы тіпті жақсы болады. Мына жерде бұл бізде прозрачный крышкасымен барлық әдеміліктер көрініп тұрады, иә. Енді бізде қараңыздар, коробкалардың барлығын мен сол Форт-тесттен аламын. Енді біз бұл тойбастарға арналған кәмпиттеріміздің мына нелерін барлығын өстіп золотой кондуремен бояп шығамыз, иә. Сол кезде біздің жасаған шоколадтарымыз одан әрі әдемі, богато, нарядный болып көрінеді, иә. Барлығын өстіп бояп шығатын боламыз. Міне қараңыздар, өте әдемі көрінеді. Мына жерде енді өздеріңіздің талғауыңызбен қай жерлерін боясаңыздар да, иә. Боямай қалдырып қойға болады, немесе өстіп бояп қойға да болады. Бұл жерде мына осыны толығымен бояғым келіп тұр өстіп. Қараңыздар, осылай бояп қойсаңыздар өте әдемі көрінеді. Бұлай қарағанда бұл бізде әдемірек көрінеді, иә. Өстіп барлығын бояп шығатын боламыз.
Енді қараңыздар, біз барлығын кондуримен бояп шықтық. Мыналардың бетін біз осындай прозрачный крышкасымен жабамыз. Прозрачный крышкалармен жабамыз. Одан кейін лентамен байлайтын боламыз. Бұл жерде жіңішке лентамен байласа болады, немесе осындай қалың лентамен де байласаңыздар болады. Міне қараңыздар. Осылай да әдемі қылып байлап қойға болады, иә, міне өстіп. Өстіп тартамыз. Одан кейін бантик қылып байлайтын боламыз. Бұл жерде жіңішке ленталар да келеді, осындай қалың ленталар да әдемі болып көрінеді. Енді мына артық жерлерін өстіп кесіп тастаймыз. Міне қараңыздар. Сонда бізде осындай әдемі тойбастар пайда болды. Бұл жерге биркасымен немесе ленточканың атымен жасауға болады, иә. Енді сіздерге мына қораптың қалай жиналатынын көрсеткім келіп тұр, иә. Бұл бізде үстінде осындай прозрачный крышкасымен жабылып тұрады. Соны қалай жиналатынын сіздерге көрсеткім келіп тұр, міне. Ол үшін бізге осындай коробкаға заказ береміз. Міне мына бізде сырты болады, ал астыңғы жағы, иә. Бұл жерде барлығы көрсетілген, қарап отырсаңыздар, мына жерде барлық сызықтар көрсеткен, сол бойынша тек қана біз өстіп барлығын өстіп майыстырып шығамыз. Барлығын ішіне қарай майыстырамыз. Енді қараңыздар, мына шет жақтағындағы үзілген сызықтарды біз бұлай жасаймыз, көріңіздер, иә. Олар бізде ішінде қалу керек. Тағы да бұрамыз. Бұны да осылай жасаймыз, міне. Сөйтіп, барлығын сөйтіп істеп шығамыз. Енді, мына екі жақ шет жақтағыларын көріп отырсыздар. Оны бүйтіп бір-біріне жалғаймыз. И үш жағына осылай бұрамыз. Енді екінші жақ шетімен өстіп жабамыз. Негізі қорапты жинау өте оңай. Бірінші рет жинап тұрсаңыздар кішкене түсініксіз болады. Одан кейін қолдарыңыз үйреніп кетеді, үйреніп аласыздар. Осы коробкаларды алатын жерлерде де өздері видеоға түсіріп көрсетеді негізі. Қай коробка қалай жиналатыны. Міне қараңыздар. Бізде коробкамыздың астыңғы жағы дайын, иә. Енді оның ішіне біз кешу қағазын саламыз. Всегда бізде оптимальный осындай ақ кешу қағаздары. Егер де бір қандай да бір тематика болса, көгілдір, розовый түсте, сондай түсте тематика болып жатса, клиенттің қалауы бойынша сол тематикада сондай кешумен жасасаңыздар болады. Ол жерде енді сіздің ленточкаңызда сол стильге сәйкес келуі керек, иә. Яғни сіздің кешуіңіз розовый болса, онда сіздің ленточкаңызда розовый болса, сонда жақсы көрінеді. Осылай жасап алды. Ішіне біз осы атымызды, тойбастарымызды шоколадына кіргізіп қоямыз. Енді мына қорабын жинайтын боламыз, сыртқы жағын. Бұл жерде байқасаңыздар, осы Фортестен алған коробкалардың барлығында осындай пленкасы болады. Ол пленканы обязательно алып тастаймыз осылай. Пленкасын өстіп аламыз толығымен. Екі жағында да болады. Мынау бер жағындағы пленкасын аламыз. Одан кейін арт жағындағы, екінші жағындағы пленкасын да өстіп кішкене шет жағын ашып аламыз да өстіп алып тастаймыз. Енді бұның да жинауы өте оңай, өйткені барлық жерлерде осы өзінің сызығы бойынша көрсетілген, иә. Тек сол бойынша сіз өстіп бүгіп шығасыз барлық жерлерін. Қай жерде сізде көрсетілген, сол бойынша сіз өстіп шығасыз барлық. Барлығын өстіп бүгеміз, майыстырып шығамыз.
коробкалар өте прочный, жақсы жасалынған, качествосы да жақсы. Сондықтан Фортестан заказ бергенде қорықпаңыздар. Пластик жұқа болады деп, ол жағынан өте жақсы жасайды. Енді мына екі кетігін мына жерге біз кіргіземіз, қараңыздар. Өзінде осындай тесігі бар кіргізетін. Соған бүйтіп кіргізіп аламыз. Мен бір жағын кіргіздім, енді қазір үстіңгі жағын кіргіземін. Өстіп кіргізіп аламыз, жақсылап отырып. Енді мұны үстіңгі жағын жабатын боламыз. Прозрачный коробкамен жұмыс істеген кезде қолдарыңыз да таза болсын, Өйткені шоколадты ұстағаннан кейін қолыңызда шоколадтың ізі қалып қойып, одан кейін сіз мына прозрачный крышкасын ұстасаңыз, бұның барлығы айғыз кір болып қалады, сол жағына да мән беріңіздер. Енді коробкамыз дайын болды, міне ішіне осылай кіргіземіз. Міне бізде осындай тойбастар дайын болды. Бұдан төменірек, кішкене бірнеше сантиметрге төменірек кішкентайлы осындай коробка болса, соны алғандарыңыз дұрыс болады, Осыны. Сол кезде бұлар өте әдемі көрінеді. Бұл жерде енді бізде коробкамыз кішкене үлкендеу болып көрініп тұр, Бірақ сонда да сіздерге көрсетейін. Бұл жерде осындай шампанский түстегі, мынандай молочный түстегі лентаны қолданса болады, немесе осындай ақ ленталарды, немесе логотипіңізбен ленталарды заказ берсеңіз де болады. Оның барлығы енді өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Қараңыздар, бұл жерде біз подарка сияқты жинайтын боламыз. Осылай үстіңгі жағынан лентаны өткіземіз, одан кейін астыңғы жағын крестик ретінде жасаймыз да, қайтадан оны осылай үстіге лентамызды көтереміз. Міне. Үстіге көтереміз. Примерный размерда кесіп аламыз. Енді осыны осылай әдемі қылып бантик жасаймыз. Бұл жерде бізде биркалар жетіспей тұр. Егер де қандай да бір биркаларды жасасаңыздар, яғни баланың аты және 1 жас, 2 жас деп сөйтіп нетсеңіздер, өте әдемі көрінеді. Міне бізде осындай тойбастар пайда болды, Мына жерге биркасын жабыстырып қойсаңыздар, өте әдемі болып көрінеді. Біздің тойбастарымыз дайын болды.